қазақстан екінші санат тағы жетістіктер жатады. Бұл екінші бөлім жетінші тармақшада болады. Енді су ресурстары, ауыз су, Талкин жұмыстан жоспары су ресурстарын пайдалану мен қорғау мемлекеттік инспекциясы мемлекеттік мекеменің хабарламасымен бекітілген. Су ресурстары суды қорғау шаралары кен өндіру өзенінің су қорғау жұмысына жүргізілді. Қазақстан заттан учаскелер талқшыға жұмыстары пайдалана отырып тұрғыла және жару жұмыстарын қолдарбай қалқы жұмыстарын ашықты әзіпен жүргізілді. Вон туда, туда. Туда, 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 туда. Ладно, что вы это слышите? Паша, а вы это слышите? Я смотрю. Дима, ты его трогай. Иди туда, сын. Я сейчас вижу, что ты меня не понимаешь. Отыр. Балтарын басқару бағдарламасы жобасы. Балтарын басқару бағдарламасы қазақстан экологиялық кодексін 335 бабының 1-ші бабына сәйкес әзірленді. Жұмыстар жүргізу барысында балтарын мынадай түрлері келетін болады. Қатты тұрмыс балтар 0.25 тонна жылына ашылған жұмыс 207.79 тонна. Жұмыс учаскесінде пайда болған балықтардың барлық түрлерін аршылған жаңалықтардан басқа уақытша сақтау 6 айға аспайтын мерзімді көзделеді. Бұдан әрі қалықтардың жасалған шарттар бойынша толық көлемде шығарылады. Аршылған жаңалықтардың кәдеті рекультивациялау үшін пайдаланатын болады. Аршылған жаңалықты сақтау ауданы 6 мың квадрат уақытша үйінде көзделген. Карьер жұмыс істеп жатқанда аршылған тұқым жұмыс істейтін мансап кеңесі деген түседі. Осылайша ашылған жеңісті үйіндеуді сақтау алдайдан қалдырады. Өндірістік экология бақылау бағдарламасының жобасы кәсіпкерлік шашылған орта жағдайында әсер өкінен бағалау үшін бақылауды ашуға ұйымдастыру деректерді шолуды және таңдауды қамтиды. Өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасының мониторинг мынандай түрлері көзделген. Операциялық мониторинг, эмиссиялық мониторинг, атмосфералық ауа шығарындылардың барлық көздерін бақылау 90-дық түгендерді жүзеге асыру кезінде есеп айырысу әдісімен жылына 1 рет екілікті бағалау статистикалық есептілік жасау кезінде өндірістік және тұтыну қалдықтары өндірістік және тұтыну қалдықтарына жыл сайынғы түгендеу жүргізу және қазақстан республикасы кодексінің 307 бабына сәйкес қауіпті қалдықтар бойынша ведомстволық есептілік жасаумен сондай ақ төрт бағдарламасының бойынша 90-дық есептерге түсіндірме жазба жасау кезінде қуатты есеп айырысу әдісімен халықтардың түзілуі мен қозғалысын бақылау жер ластауын деңгейінің мониторингі шекарасының топыраққа әсер ету мониторингін жүргізу арқылы ұсынылған өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасының жобасы әсер ету мониторингі атмосфералық ауа саятан-защитный шекарасындағы атмосфералық ауаға әсер ету мониторингі 90 айын кәсіпорын жұмыс істеген кезде 4 нүктеде солтүстік шығыс солтүстік батыс компоненттер бойынша жүргізеді. Азот диоксид, көміртек оксиді, көмірсутек оксиді қолмық құрамында 700 шам элементтер болды. Топырақ жұмысы санитар защитны шекарасындағы топырақ жұмысына әсер ету мониторингі жылына 4 нүктеде солтүстік батыс компоненттер бойынша жүргізеді. Қорғаныс, марганец, темір, мырыш, никель, манганец, мұнай өнімдері. Физикалық қасиет жануарын шудын әсер етуін мониторинг кәсіпорын санитар защитны шекарасында жылына 1 рет жүргізеді. Қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс шаралар жоспарланған
Атмосфера ауаға топыраққа жүйелі мониторинг жүргізу, тазалығы мен сақтықсын ықтималды туралы эксперттердің жол белгілерін орнату, бағыттарды кәдеге жатуға және көрінгі беру, арнайы мерзімді тексеру, техникалық тексеру, биотүрлілікті және оның компоненттерін сақтаудың маңыздылығы туралы қызметтерді экологиялық оқыту және кәсіби даярлау. Сонымен назарларыңызға рахмет. Енді орысша қажет жоқ қой. Получается, будет планируется, согласно экологического кодекса, перед тем, как получить разрешение, нужно провести общественное слушание. У нас в данном случае тема это добыча пищеногрёдной смеси. На участке, ну, который участок для ИП Жанзакова это 97 гектаров, для Туросини транспорта это 60 гектаров. Все это я понял. Находится, получается, вдоль трассы семи Кучатов в районе. По самому докладу есть вопросы? Если есть вопросы. Где коров пасти будем сейчас вот так гравить? Нет, сейчас следующий вопрос. Именно по докладу. По докладу, то есть по экологической части. И когда на суд тролайды зой? Суда айналыс? Суды, енді жұмысшыларға суды қалаға жатын ғой, ауыл жатын осы. Сол ауыл, читайын сауы, біз төлейміз сіздер бесплатно, да, получается? Жоқ, суды ол, не, дабы бойынша суды алып. Скерин водоканал, да? Я не знаю, зачем мы скажем, что мы идем, это не сложно. Ну, скажем так, сформулировалось, поэтому... Для пылеподавления вода с карьера будет браться. С какого карьера? Ну, с которого будет, а там же получается... Копаться, да? Нет, не копаться, когда это... Лучше... С крыши ряд будет по левому борту, получается, складироваться, но после того, как добыча происходит, ее потом полгода рекультивируют сразу же. Там же, на месте. Да, там же. Там не только будет рекультироваться, сразу, когда карьеры будут отрабатываться, здесь грунтовые воды на глубине 5-6 метров по подсчетам запаса. Поэтому вода технически будет браться из карьеров, а которая в отвал вывозится для начала, с отработкой с углублением карьера. Отвал с крестная порода будет опять засыпаться в карьере. Да, сразу будет. Эти автоматические культивации будут засыпать. Ну что-то там никто не засыпает, он сколько копает? Ну это было в советские годы. Когда не закопаны. Вся с крыши на бугре лежит, как лежала, так и лежит. Никто никогда с крыши не закапывал. Я сам на карьере работаю, я знаю, что... А Это пыль всю траву закроет. Потом сколько он будет жрать? Пыль вашу будет жрать.
Ну, я на Хаскет, тон же урмал. Я сам на карьере работаю, искать, не знаю, что такое. Ну, там поливочная машина будет. А не будет у вас поливочная машина. Изначально поливочная машина заложена. Вы не сможете ее полить. Вот такой слой пыли вы не сможете полить. Ну, как вы сможете? А я же знаю, я сам на карьере работаю. Поливайте там. Ну, что вам в карьере? Что такое, я знаю. Они здесь выросли. Ну, где скальный грунт вы работали, там может пыли есть. А если что, грань идет, она в подоле, ладно, расчищена. Там везде он будет ПРС, снимать ПРС, он будет пыль создавать. ПРС, там очень много. Мы сейчас шангисы. Алла қандай сол жер ғана сатып, енді ол жерді алып алсақ, мен қызда. Мен көріп біз оны ішіп өспейді. Не өспейді? Өспесе де сол жерде бағып отырмыз біз. Сары сапсары жер болды. Бірақ әсі тәжірибе нет, будет сапсары жер. Жоқ мұнда. Егер ана жерді алатын болсаңыз, бұл ауылда уже тұрмыс той. А я не думал, что так это. Че, блядь, ты уже брат это мне тут. А ты не слышишь, че мой чего? На Крупский Берн алвода. Слушайте, по одному вопросу задавайте, мы ответим. Давайте тогда, наверное, я выйду, да? Буду отвечать на вопрос. Ну, здесь получается основной вопрос это по пастбищным. Да. А по проекту, в принципе, вопросов как таковых по самому разделу. Его нету, потому что народ в основном идет вопросы по пастбищным угодьям. Mm-hmm. Получается, территория не маленькая занимается, и если можно, да. Это Мөлшері. Вот сондықтан мен негізінде бұл сұрақпен неге бұл жерге келдік біз. Мен сіздерге сұрақ айтайын. Мынау қалада біз негізінде үй саламыз. Многоквартирный үйлер саламыз. Бізге шебен деген нәрсе көп керек. Бауынгерлер стройматериал шығару үшін соған ПГС керек. Вот сондықтан да, мысалы үшін бізде қалада 5-6 компания бар, сондай бір шебен шығаратын. Олар бағалар совсем үлкенде шынын айту керек. И сонда кейін ол көп, олармен көп жұмыс істей алмаймыз. Сондықтан да бізге сондай продуктылардың бәрін шығару үшін бізге шебі керек болып отыр. Ана салып жатқан үйлердің бағасын түсіру үшін. Вот негізгі біздің мақсатымыз осы. Енді екінші жағдай. Жаңа сіз айтасыздар, шөп өспей, шөп керек, жайылым керек, шабындық керек дейсіздер. Мен алдымен ол жаққа барған кезде былтыр бардым. Биыл жаздың басында мен байқауымша ол жерде жаңағы неше өспейді, өйткені сары топырақ не жанында жүрген мал вообще көрінішті ешқан ізі де жоқ, мал ізі де жоқ. Сол кейін ойладым, ахам, егерде мына жерді алатын болсақ мына ауылға мысалы үшін біздің қазанымызға қиямат көп болмайды. Мен сөйтіп ойладым шынына келгенде. Оның кейін екінші жаңағы сіздер айтып отырсыздар, оның ішінде мына жақтан сасық, мына жақтан не дедіңіздер шаң. Ана кісіні айтып отырған, мысалы үшін мен карьерлерде тұр көп жұмыс істеген. Сіз экскаваторщик болсаңыздар, міне инженер, мысалы үшін, а мен ол карьерлерін көп карьерді разрабатывал. Егерде ол жерде қалай десем болады екен, жанында су жақын ба? Оның шаңы шықпайды негізінде. Ол бір рет батта су алды да
ставаться, быть сон, готовы, но вот уже шанс, когда мы будем. Когда мы летим сюда, для нас это жолдер, сындрат жолды бұзат деп сашы, ол негізінде, ол, нәрсе, бұрын болған ондай. Бұндай жағдай негізінде бұрын болған, оның шынын айтам. Өйткені білесе, мұнда жерде Курский месторожение дейді ғой, білесе, грейпі, ол менікі болған кезінде. Мен оның кішкене ауруына қалдығын сатып кеткен болған. Ол кезде рас, ондай нәрселер болған. Бірақ қазір транспортты контроль, андай контроль, мұндай контроль дейді. Олар жол бермеген ғой негізінде. Ондай нәрсеге. Ондай сіздер айтасыздар, сен дурак, сен айтасың. Олай тұға болмайды ғой, сөйтіп, бір штраф береді, екі штраф береді, үшінші штрафты дұрыс айтасың, ойлайсың, солай қойды. Ол бір. Екінші жағдай айтсаңшы, мен өзім білемін ғой, айтқан айтып тұрмын, бұрыннан бері мен гидропользование. Қалай деп айтсам, мен олай істейтін, қазір уже мен шынын айтамын, олай істейтпеймін. Неге? Өйткені ана жолды сындырып тастаса, бір жылдың арасында, келесі жылдар мен мысалы үшін ана жерге апару маған қиын болады. Ол дұрыс емес, экономически дұрыс емес. Сондықтан да лучше меньше тонн. Лучше постоянно жұмыс істеп тұрған. Ол екінші жағдай. Үшінші жағдай жаңа сіздер айтасыздар, мына жерде тұрмай ақ қоюға болады ондаймын деп. Жарайды, оны түсінемін. Ол негізінде бұл біздің экономикалық ахуал, ол егерде кішкене производство ештеңе істемесек, бәрібір жақсы болады. Қалада жақсы болса сіздерде жақсы болады. Қалада жаман болса сіздерде жаман болады. Ол өмір сондай екен. Ауыл мен қала бірімен бірі өте взаимосвязаны. Бірінен бірі байланысты. Сондықтан да мен айтып отырғаным, сосын егерде сіздер жаңа айтыңыздар, бізге қандай польза деп. Сіздер айтыңыздар, негізінде ол адам контракт бойынша қанша 1% қой деймін контракт. 1% да, ол негізінде районға кетеді. Район кетеді. А район ары қарай сіздерге қалай бөледі, оны өздеріңіз білесіздер. Депутаттар арқылы ма, әкім арқылы ма. Жоқ, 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 мәселе ондай. А ол не ары қарай сөйлесіп болса, ол ақша жай. Ақша жай. Вот сіз айтасыз, міне пайдалы қала мен ауыл. Вот пайдалы, міне карьера ашасыз, пайдалы сізге пайдалы болады. Сізге пайдалы болмайды, сізге пайдалы болмайды. Сіздер кішкене үлкенірек, рассуждайте кішкене үлкенірек. Жоқ, егер қалада кісілер жақсы тұратын болса, мысалы, сіздердің мына жерде тұратын малдарыңыз жақсы өтеді деп бағасын төсейді. Ол үлкен, ол рас. Жоқ, ол үлкен, ол үлкен. Бірек ақналымыз немесе сатамыз, өзіміз өмір сүру үшін ұстап отырмыз. Біз ферма ұстап отырған жоқпыз. Біз өзіміз сауымға, үйге, бала шағамызға, құртмайға ғана ұстап отырған малымыз. Соның өзінде бізде жер. Жаңа сіз айтып отырсыз, ана жерде мен келдім, бұрын ана жерде мал болған жоқ деп. Біз бұлай істеп отырмыз. Балам жаққа барып өзіміз жігер болмағаннан кейін халықтың жиналып мотор сатып алып, анау кішкене әртаннан барып сол жерде мотор жерді қаздырып су шығарып насос қойып міне жігіттер подвертеді ғой. Сол жерге барып соға біз сіз барды пока мал бармай тұрғанда біз сол жақты пока баға тұрғанбыз мына жер кішкене тыңайсын деп көрдіңіз ба? Біз жерді экономить етіп отырмыз, мына алақандай жерді біз экономить етіп отырмыз. Содан кейін сол жерге біраз бақтық, одан кейін егін бей салмайын дегеннен кейін сол жерге кішкене бақтық. Енді қазіргі моментте міне сіздер қазір қазақтың жерде жүрміз міне айтшы мал сақ міне сол жерде ғана қазір біз сөйтіп жан сақтап отырмыз. Жоқ, қазір барып көрейікші Мен өз екі бұрышым алып отырмын. Сап мойында жатыр қанса. Сап сары сабанчак. Ол жерде қайда шұп? Жоқ, мал спокойно жайлап жүреді ғой, сол жерде. Құстың қайда шұп? Бұнда күзің өр қайда шұп? Қардың күзің шұп? Аяқпен де құлап қалады ғой, жүрген шығар уақыт өтті. А біз оған дейін сол жерде сақтағанбыз. Мен ара жолы шөбі әйбәт болып тұр. Мен осы уақытта бір ай ма, бір жарым ай сөйлеген жайында. Конечно, уже 400 бас мал жайылса, қайдағы шөп болады. Соны екі тәрі маңызды тұрып көрмейді. Сол, мен ана жерде бар ма? Сол, тура біздің алайықта отырған жеріміз, бұрынғынан қалған карьерлерді бар ма? Карьерлер. Бұл ара соның жанды. Оны ар жақ.
Он сол, карьер тұрғын мен? Соның ар жағында ған ол карьерді жерді. Ол карьер мұны, қазір аэропорт қалма кезде, сол өзі қазып тастап кетті. Ол бұрыннан да болды. Аэропорт бәрін тастап кетті. Жоқ, аэропортша, аэропортта бұндай прогресс келмейді. Аэропортта гранитті шебін. Жоқ, аэропортта гранитті шебін. Онда мынандай шебін келмейді тұғын, прогрессін шебін. Жарайды, мәселен емес. Бірақ біздің көргеніміз, Сәкеге, біз көрген барған жеріміз мысалы да, оның бәрі сол тура жанында ғой, сол қазылып қалған. Иә, мына мына жақта мына жақта қазір нелер қазылып жүр, сол жерде біраз ғана полена қалған, енді соны қазып сол жерде көріп отырсыздар. Иә, вот мен сол жерде айтып тұрмын, сол жерде мен сіздердің жүрген сүйіп жиырма жиырма мына бақташының жері бар, жиі көреміз. Соны біреу мен қалай барып қарап көріп, мал қалай жақсы айтып жатыр ма деп. Егер шын айтсаңыз енді ол жағын конечно мен білмеймін, бірақ та мен айтып тұрмын, мен көргенім сол жерде шөп түсіп кетіп сиырды көрдім. То есть я говорю, что я специально это место, да, года два вот так изучаю, хожу, да? Ну, например, у меня у самого есть хозяйство. Я знаю, что такое земля. Катаешь. Да? Туда ходим, да, ну там вообще никаких. Даже лепешек нет. Я говорю, лепешек даже нет. Покатайся. Весной ездили они через дорогу. Весной ездили, через дорогу переходить. Еле-еле успели. Они пасутся, завтра будут пасутся. Осенью они глубокие, железо будут пасутся. Жер жоқ деп міне депутат мырзамыз отыр, әкім отыр ғой, әр жиналыста қалып шығады жер жоқ деп. Енді соның бәрін біліп отыр ғой біз бұл кісілер. Сіздер білмесеңіздер надо было изначально спросить математика. Жоқ, біз жерді біз барып көріп отырмыз ғой оның бәрін. Одан кейін сіздерге де келіп отырғанымыз, өйткені жерді біз көрдік, екі жылдай қарап жүрдік сол үшін. Тогда пусть все протоколы доставят, и там по всем собраниям, в каждом собрании есть этот вопрос. Жер мәселесі, әр жиналыста нашла, әр жиналыста шансы болса, жер жетсін. Вообще, сіздерде осы алғын қоқытта қанша сіздерде жер бар? Вообще ничего не трогало, это то, что вы хотите. Вот там вот общий полный. Земли. Бүгін міне бұл күнгі жиналыс мәжілісіне жаңа семья ауданының маслихатының төрағасы келді. Абдиморинов Ермек Төлегенұлы. Осы міне шақырған болатынбыз слушаниеге. Бізде міне халықты естіп отырсыздарға, жалпы дефицит жерде бар, орын бар. Көбі карьерлер жұмыс істеген, мында күйеулер дұрыс істеді, күйеулердің дұрыс істеген жоқ. Мен нақтысын айтпай қояйын ғой, өйткені оның бәрін қорғау керек. Сол үшін кісілер кішкене наразылығы содан шығар енді. Дәл сіздерге емес, енді барлық сенген жұмысқыздарға ойлаймын. Жалпы енді жер сайта ағай тұрсыздар, ар жақта шөп өшпейді деп мынау тұтқын белгі мінетін болсақ, мынау барлық глинаның үсін верхний слой глинаның білесіз, арасында бір камера шығады. Оның бәрі глина болғандықтан біраз шөп шығады енді. Біз айтып тұрғанда ормандағы секілді айдаладағы секілді шөп шықпайды, бірақ сонда да сонымен халық кішкене көктем кезінде малымыз осы үстіге шығады. Карьердің маңайында жайылып жүреді бір ай, содан кейін табын жиналған соң табын ар жаққа кетеді. Түсіндіріп бітірейін, сіз жаңа айтып отырсыз. Ар жақта бізде Кубань деген бар, бұрын Кубань болып тұрасың ар жағында, сонда мал жайылып бір екі ай жайлы тұрғын жайылған соң ол малшымыз отыр жалғыз, ол мына жаққа кететін мал. Мал бір екі жұма мына жақтан жүрген соң бұрын құрына жағында, ол мына жаққа кіргізеді, крупский жаққа кіргізеді. Екі талғымымыз бар, малымыз көп ауылда. Сосын тағы бір проблемамыз енді маған бүгін көбі келе алмаған кісілер, бірақ өз сөздерін жеткізіп
сіздерге жеткізсіз деп айтқан болатын. Тағы проблемамыз осы карьерлерге бір талай малымыз кірген болатын. Балочист болып кетеді ғой. Сол кезде кіріп, ішіне мал берген болған сондай случайлар. Ондайды көрдіңіз? Ондайлар да за это тоже переживают, за это тоже посетят, что это тоже является основной из проблем. Енді бүгінгі таңда көрдіңіз бе, алдымызда бізде осындай тыңдалым болды. Мясо комбинацияланайын деп отыр инвесторлар. Оларға 36 гектар жер бөлінді, ол тастың ар жағында. Оларға енді халыққа жақсы ұсыныс жасаған соң халық оны қолдады. Сонда шешілді ол сұрақтар. Кішкене ол жақта кішкене жер қысқарылды біраз. Енді олар более менее сіздер айтқаныңыздай жаңағы где меньше травянистая местность, поменьше, они там брали. Сейчас, смотрите, у вас тоже, я согласен, там трава не так растет обильно, но тем не менее, сколько там бывает, получается. Еще у меня такое предложение провести общественное слушание в селе Притышкин, потому что большая часть территории, которую вы планируете взять в карьер, входит в состав на территорию села Притышкин. У нас там разделение идет, буквально вот эта трасса, Курская трасса, знаете, да, наверное, Курская трасса, с правой стороны, если сейчас вот так стоять, с правой стороны это уже более идет ближе к Притышке, Кутеньке. А эта часть как бы более там, но тем не менее сейчас, я же говорю, этот памятничные места очень мало, Лаутинки практически вообще нет. Очень. Проблема просто в этом состоит, я, наверное, думаю, что народ из-за этого немного свое мнение высказывают. С экономической точки зрения, конечно же, я согласен с вами, с экономической точки зрения для развития нашего города. И еще вот такой хотел бы вам лично вопрос задать, вы говорите, 1% это 1% от добычи, да, вы имеете? Да. От вкладываемых средств ежегодно, да. От ежегодной суммы, да? Да. А, понятно. Это, видите, тоже является экономическим показателем для нашего района, безусловно, для нашего округа будет. Но я так, тем не менее, с экономической точки зрения полностью согласен с вами. Я, как представитель народа, тоже должен согласовать. Конечно, мы должны согласовать. Я это никого всегда слышал. Народ может тоже услышать. Вот, наверное, в этом порядке, может, кто-то не может донести, я просто хотел бы донести, что они хотят сказать. И мне просто звонили вчера, много людей звонило, просили передать. Я мог сказать, что не знаю. Көпкісілер жұмыста екі жерде көрініп дамау, группаға шығып, өз пікірлерін айтамыз. Сонда мен сол ұсынысты Бритишке ауылында өткізсек, ол кісілер мынау 10 шақырым жетіп болса да көпкісілер мында келе алмайды. Өйткені бар, үлкен кісілер бар. Ол егер де біз алда услышать ететін болсақ, бізге тағы да 2-3 айтады, 2-3 айдан кейін. Ал кейін уже биыл істеп мен біз көрдіңіз ба, бізге маған жалпы келген кезде территорияны көрсеткен кезде кішкене территорияны дұрыс көрсетіп бермейді, мен дұрыс ұқпадым ба кішкене, мен ойладым мынау бер жақтан біз мұқырдың ауылы болып. Негізінде объявление ілінген болатын Притышке ауылында. Бірақ біз объявление жасаған өз чаттарымыз бар, ол чатқа объявление жасаған жоқ, себебі біздің мұқырдың территориясына кіре ма деп. Енді олардың да территориясына неге кіріп тұр. Олардың енді айтатын сөздері осы сөздер болатын шығар ол кісілердің, өйткені олардың жаңағы міне жанар апайымыз айтып отырғандай. Әрбір жиналыста осы проблемамызды жайылым жеткізді. Супер. Онда шығар, мен ойлап тұрған мынандай нәрсені ойлап қалдым жаңағы, шынымды айтсам. Сіздер айтыңыздаршы, сол жерден сол 97 гектарда мысалы үшін қанша шөп жинау жапсақ қанша шөп жинауға болады? Ол қардың жер. Оның өзінің бір несі бар ғой, да? 1 центнер 1 гектардан сошында немесе 0,5 центнер 1 гектар немесе қанша рулон сол жерден жинауға болар еді. Дәл осындай өсіміз сошында ана жерден бір талма жерден бір шөп өсті сошында сол бәрі жиналып қалар ма сіздер өзіңіз? Қанша шөп өседі? Оны аға шапуға келмейді ол жерде жаңағы. Жоқ, білемін. Біз мынандай шөп шығады. Атсанан үш гектар шығады, и астынан мынандай шөп шығады, ол трактор ала алмайды. Орманнан шауып болса, оны қойларға ыңғайлы, сиырларға кішкене ыңғайлы болады. Жоқ, түсінемін ғой. Енді бәрібірде ол шөп қой, шөп иә. Сонда қанша рулон шығаруға болар еді? Дәл сол жерде? Ба, дәл сол жерде. 90 гектаров. В том месте, где как она растет, да. Ну тогда посчитайте, сколько голов скота и сколько на каждый, сколько нужно сена. И вот посчитайте. 2000 рулонов. 2000 рулонов?
Да вы что тут, мне как... Ох, вот видите, смотрите, какой может быть нацикл? Что там у кого-то там осел, там какая-то... Нет, нет, просто представьте, да, ладно, я пошел... Можно я скажу? Мы сюда собрание пришли открывать, сколько там сильно будет? Или вы за землю пришли разговаривать? Вам это кладбище, как кладбище у нас идет, да? Вам всем оттуда не надо. Я имею в виду, другое. А зачем? У вас время тоже, мы тоже, как вы тоже. Вопрос был задан, насколько вы поняли, Асхат Ураловч. Сколько сена там за год вырастет, он хочет компенсировать вам. Вот 97 гектаров биологического отвода, которого мы спрашиваем, это лицензия будет выдана сроком на 10 лет. На нет будет отрабатываться постепенно по годам. Первый год мы возьмем 10 гектаров, остальное все будет. А чтобы второй вопрос, где говорите, скот там упадет там, будет обваловка карьеры всего, обнесена обваловка будет. Сколько почти там ездил, сколько ездил, специально ездил, я знал, что вопрос будет. Я следил, все ваши, которые там будут выходить, они через дорогу на ту сторону уходят. Почему? Они там пасутся. Они идут, наверное, к речке Пинкор, туда пасут. Они на прогулку? А здесь нормально, потом не будет. Просто, Халықтың жері болғаннан кейін халықтан рұқсат келіп сұрап отыр екенсіздер, халықтың мінезін тыңдайды. Что-то мимо Но момын қалып отыр алдыңыздар. А шөптің мәселесін қозғамай ақ, жердің мәселесін сұрап отыр екен, халық мәселесін қозғамай. Сіз өзіңіз үшін айтыңыз, біз өзіміз үшін айтамыз. Жоқ, кім күлбаза қолды. Сіздер мемлекеттеріңіз жаңа берсін, біздің шатамыз жоқ. Бірақ біздің жерге айналайын тиіспеңіздерші, біз тіпті жоғалған халықпыз ғой. Өзіміздің мына ертең мал шығаратын жеріміз қалмайды ғой уже. Ауылдың ішінде өзінің малы жүр. Мына жақ трасса, мына жақ қала, мына жақ қала. Сіздер негізінде, вот мен білмеймін, мен даже бір мал көрген жоқпын негізінде. Неге берді бізге жерімізді? Ол жер шыға ма шықпай ма деген неше тақтарыз. Бос кейін жерге шығамыз, жерге деп шығамыз. Жер біздікі тұра берсін. Государственного масштабе тоже думайте, не только о своем. Но государственного масштаба, вам выгодно здесь, выгодно по карьере, взять семьи, взять, от семьи взять отсюда, все, отсюда вам взять. Вам же выгодно же, вы же покупать у кого-то не хотите. Кішкене подальше бар мыңдар артынан. Почему разведывались эти запасы? Поэтому я у вас спрашиваю, сколько вы там сена могли собрать? Я мог бы вам сена привозить. Это первое. Он же не говорит. Там кто присутствовал? Что вы думаете, мы что-то обманывать кого-то будем? Это не протокол, кто присутствовал? Когда есть второй вариант, например, да? Протокол не ведется и все. Я мог бы там где-нибудь, например, найти место, да, где более-менее растет трава, да? И подсеивать для вас. Где там? Вот тот ты видел, что я не знаю, где там. Вот видишь, да, вот это был вопрос, а в этом было меньше, нет? Нет, у нас же единственная наша земля. Правда, она не была бы? Вообще, у вас подсеивать даже нет. Вот, нет, смотрите, какая ситуация.
по подсеке говорите, видите, у нас скот, я же говорил, он кружится. Два недели там, две недели там. В этом прямоугольнике, в принципе, скот у нас кружится, поэтому народ имеет в виду, что если вы, допустим, одну часть осеете, где вот наш скот сейчас пасется, к примеру, скот тоже надо будет приудерить, чтобы это засеять, там нужно большую работу вести, да, огородить скот не уйдешь. У нас буквально проблемы были наглядно. Наверху кахану сеяло. И скот после табуна, вот в том году, знаете, скот там, весь табун туда уходит, буквально удержать не могли. Слово подсеивать, это чуть-чуть непонимательно получается. Вот смысл, да? Вот в любом месте, где растет трава, если там подсеять, давайте, она будет еще больше расти. Да, дополнительно. Да, это дополнительно, понимаете? Многолеткой подсеять. Можно многолеткой, да? Можно одногодкой подсеять. Понимаете? Но вопрос в другом. То есть там получается, этот скот также и пасется, например, да? Просто он больше травы кушает. Вопрос будет, если трава там на себе, глинистое место. Не будет больше травы. Не будет, да? Не будет. Это уже третий вариант. Например, да, вот у меня в хозяйстве, да, у меня есть полив. Дождевалка есть. Ну, вы же сами дождевалку не берете. Нет, понятно. Я говорю, вот. Дело в том, что, например, вот мы я дождевалкой, да, правда, я не траву выращиваю, мы картошку выращиваем. Вот, теперь смотрите. А если, например, примерно, предположим, на эту территорию, да, на 97, да, в принципе, там хоть поливай, хоть не поливай, там растет будет в том месте. Вот и у нас так же. Да. У нас вот у нас то, что растет, то растет. Ну тогда что, у нас получается, собака на сене, да, ни сам, ни гам, никому не дам, что ли, получается? Ну как сам не дам? Наши-то пасутся, да, вот этот скот-то сытый же. Это единственная земля, которая... Вы считаете, что 97 гектаров прямо... Вообще, на самом деле, что-то вот какая-то информация такая, да, вот, например, вот в той деревне, где я живу, например, да, там... побольше, чем может, джеджа. Знаете, да? Не нажал, да. Кучат нажал, джеджа. А вода скалась? Нет. Ваша вода скалась? Сожапка не размыслилась. Да? Сожапка. Орапта семей галки кизес, щебин золотой бук идет, понимаете? Да, да. Сведи джеджа золотой. А плюс, когда мы сами покупаем сено, у нас и так хватает. Вот, мне же говорю, наша крестьянская хозяйка, наша такала, наша та трасса. Но, это единственное. Да, а если, например, да, хорошо, дело так. Сдергим все, что какая у вас зимняя потребность вообще, счет ты? Ну, у каждого разное. Ну, нет, по силу. А зачем это вообще? Сколько голов посчитаете, если уменьшат? Слушай, сколько голов? Вообще на одну корову 1% посчитывается. В одном прицепе сколько у вас? В одном прицепе 2 тонны примерно. 2 тонны? 2 тонны это получается сколько рулонов это? Ну, 300 килограмм. Посчитайте на 400 голов. 7. Вы совсем не то, кого не считаете. Нет, дело же не в среднем. Я большими цифрами считаю. Сколько должен ходить? Между прочим, стоило его содержание, да, оно больше мяса дает, чем вот это вот содержание. Да. Нет, конечно. Не работает, потому что кто будет работать? Ну, кто его будет содержать? Так, где санитарный, например, какой санитарный? Или мяжи? Кто там работает? Кто будет его стоить? Нет, это понятно, да, это понятно. Мы должны как-то тоже чем-то кушать, чем-то питаться. Сколько мы держим? Как для себя там зимой там уголь подобрать, там детей одеть. Я согласен, я вас понимаю. На танцы зарплату не проживешь, нормально. На зиму даже покупаем сено, уже не выгодно. Вот летом хотя бы. Минимальная зарплата сколько? 200 тысяч. Летом хотя бы. На 200 тысяч сейчас пойдешь на базар. Я с вами согласен полностью, понимаете, да? Просто я вот сижу, да, например, вот слушаю ваши, да, предложения, там, или ваши возмущения больше, да, я сижу и думаю, а как выйти из этой ситуации, понимаете, да? Максимально правильно. Есть ли земля? Есть. Вы спросили это у Акимата? У кого у нас здесь акиматор все? Зачем? А вот таки вот информация была. Наксын, бүкіл протоколдан қарашыңыз, аяқ жиналсаңыз, кел жетіспейді деп шулдаймыз. На траке доходы. Подтвердите? Да, вышли из танца. Мы на депутатах. Уже со всех сторон загадили. Там хозяйство. Вас хозяйство не галлось. Мы на депутатах. Мы на депутатах.
жерде, қазы жер тұрғанда, құмның бәрі үйін ауылдың ішіне, құм жинал атқаны, құм келеді ауылдың ішіне. Ал қазыз мұнжақ қызасыз, мұнжаққа құм келеді. Бала шаға немен деймі олар? Біздікі кішкентай жер. Кішкентай емес, сіз алас емесі. 97 гектар кішкентай ол. Жоқ, сіз ол. Бала жерді қандай. Біз үшін айтамын. Может быть, единственный аргумент здесь правильно, да, то, что скоту ходить негде, да, ну, спортом заниматься, проще говоря, так? Да. А теперь получается, да, получается так, что если там ничего не растет, да, ладно, скот там чуть-чуть пощипал и ушел. То есть эффект от него, да? Весной растет, там начинают. Вот сейчас, если табуна не будет, у нас два табуна пастухов, если сейчас пастухи не выйдут, там будут 50-60 голов ходить, там будут 50-60, там понятно, будут 50. Да. Просто они сейчас держат, туда гоняют, места положения меняют. Я понимаю, да. Чтобы они все не выходили, места положения. Все, вот так. Это называется у вас типа как все ваоборот. Да. А как вы туда приехали и увидели, у вас скота нету, поехал опять, скота нету, поехал, скота нету, а все, значит, здесь скот не пасется. Пасется там скот. Не всегда. Я просто говорю, после скота всегда остается след. Да, там есть следы, там сейчас поедете. Я сам как бы не новичок, да, в скотоводстве, понимаете, не новичок, там мне нету следов. Ну нету, сейчас нету, завтра будет. Не, ну как, уже год с лишним смотрим. Там телята пасутся. Телята ходят там. Брайдер растут. Я там каждый день пасу кого, допустим. А у вас не надо трасс на жару? Я трасс, ежедневно. Ежедневно, я сейчас кизик-кизик по воду. Өзім жаңа семейіз кейбіз. Сіздерді еркінде әріш болғанда, қатайшы. Қатайшы. Қалада 130 адамыз бар. Қында отырым бағанайын. Біздің қазақтарда, және айтып көрдің, Ақстеде дөріп бұрады. Еш бөр бәрі арта кетсі ол, еш бөр берілді. Бұл жерде, бұл сіде, мен де қазақтым болсам, 60 гектарды сразу қопарып тастамаймыз ол. Біз 5 гектарынан бастаймыз да, бітіргенімен рекультивация жасалды. Рекультивацияны сіздер общественный деңгейде шығып қарауларыңызға болады. Енді біз қазған жерімізді ана жерден, енді мына жерде гравийді қарасақ, қазіргі ақырғы 5-6 жыл ешкім алып жатқан жоқ. Семей жолдармен алып жатыр. Ар жағында кімдікі болған, орыс болды, ана Құрпыскай жолының ар жағында болды. Кезінде мына қалалар семей жол салғанда, біз енді жол саламен айналысамыз. Сол кезде ғана заворотник болды. Қазір ол Максим деген бір орыс жерде сатып еді. Қазір ешқандай мына жерден тасылып жатқан дүние жоқ. Сондықтан да біз ойлап отырмыз, біз мына жерде енді шынында да енді сіздер білесіздер, шешетін сіздер конечно ақ сөз айтады. Бірақ енді бұлай қарсы шығып айтып кеткен мен ойлаймын дұрыс емес. Мына жігіт көп сөйлеп отыр, міне кешіресіз, қайтер экскаватормын дейді. Біз экскаватор қалмай отырмыз. Экскаватор күндері түсіп бір сменасы 24 мың теңге. 10 күнде 240 мың алады. Пожалуйста, жұмысқа тұрғызайық. Біз қазір бөке деген жерде, бөке деген жоқ қой, міне. Вот, міне, предлагай мне, наоборот, рахмет деп. А мен спор не істеймін. Рахмет, жарайды. Енді істей берем, жаңа айтып тұр, 200 мың табамын деп отырсың өзі. Мен сөзім басқа. Жоқ, мен айтып отырмын, сіздерден біз жұмысқа алайық. Келіңіздер, жұмысқа тұрғызайық. Жолдарыңызды жөндеп берейік, мына жаңа батпақ кешіп отырмын деп. Давайте подцепим, если грех. Да, ладно, не все. Сейчас,
жер жоқ болып тұр ғой, басқа мәселе деген жас жұмыста. Ол жоқ отырмыз, ол жер салачиков деп. Бөкейіс тұрған жерде ол құнарлы жер емес. Сіздер лишь мен вот қазақтарда сондай, мен өзімді қазақпын ғой, бірдеңе маған пайда түсіп жатқан жоқ. Мына кісіге бермейді, заңды. Каждый свой выгод здесь ищет. Қайдан алса, одан алсын деп. Ол бұны қазақ. Вот я поэтому говорю, по факту говорите. Мен айтып отырмын ғой. Сіздер бүйтіп арташы. Бұл енді бұл сіздің де жеріңіз, біздің жеріміз, өкіметтің жері. Өкімет развивать ету үшін қала салу керек, үй салу керек, жол жөндеу керек. А міне кейін бөлек бұл совет одағының кезінде запастың бәрі утверждённый. Осы жерде именно грабеж шығатын жер. БГС пешенді айтсыңыз. А біз басқа жерге барып қаза алмаймыз, ол жерде жоқ. Сол көшені, мен Дима есіне помни, біздің көшені тұрады. Сол көшені менің күйім 5 машина мен 6 машина төгіп өз қаражатына жөндеді. Ал көше, неше көше? А центральный көшені қайсыларын жөндедіңіз? Неше карьер бар? Неше карьер бар жазылатын бар? Когда мы гестой просили, тұратырыңыз, айтып алайын, тұратырыңыз. Жолды қозғаған өзіңіз, енді тыңдаңыз. Жол туралы ауылдың барды батты, жаяу жүре алмайды, таксистер байқұста тыста кетеді. Олардың жағдайларына қараймыз. Балаларымызды көтеріп алып тұрып, жаяу жүреміз. Не болмаса шақырамыз. Мен өзімнің басымнан өткенді айтып тұрмын. Мен өз көшемді, өз қаражатыма мен өзім жөндедім. Мен мына мен тұрған. Кема өтірік айтқызбай, есім Кема помни? Да, я сам. А теперь сайты. А если сіз қазасыз, когда вас будем просить, сіз айтасыз, бізде уақыт жоқ, не болмаса ефе для галочки, әр көшеге бір төгесіз деп кетіп қаласыз. Енді жолды қозғағаннан кейін әкім жолдас отыр. Жоқ, әкім жолдаспен біз бар ғой, соглашение жасап алуымыз керек. Біз қазір бастаймыз ғой. Ұжым тапша кетті. Халқым ой, Нуржан я работал, здесь я работал, молодой муж, Нуржан в школе еще работал, тоже тогда карьера останется, тоже вот сюда это, халком, просто берите, жолды жолды берите, не было, я вот сука явно здесь работал, я хорошо помню, карьера останется, тоже сюда еда, тоже это, жолды жолды берите. Ну, мы предлагаем законтрактоваться на это. Ну, вот халк-то тогда, халк я это говорю. У тебя угодно, у тебя вообще не Я понимаю, бұл енді кесіліп, шынып қойды. Білем, кесіліп, шынып, жанай болды, дивизионы, қол қойылып тұр. Мен сізді понимаю. Жолымыз жөндеп берейік. Бірінші орын біз алмай тұрып, қазып, скрышты рабы жазаймыз ғой, сіздердің келімізді бірінші қандай көшіп, көшеріңіз жөндеп берейік. Трасса салып бенді бүкіл ауылды ішіне. У нас сколько улица есть? 7 көше бар, 7 көше бар. Трасса салып бенді. Хотя бы одну улицу кто-нибудь отрезать. Давайте, көмір мәселе қаралып жатыр. Шында да әр тарап қазір өзінікін енді дұрыс деп есептеп тұр ғой. Енді мен жеке өз ойым, жаңағы енді сіздер тыңдадым жаңағы сіздер тыңдап отыр мен жерде Асхат Оралович, Қайрат Жабықпаевич. Енді дұрыс айтасыздар, енді сіздердің айтып отырған жаңағы малдың жайылым жері аз. Ол түсінікті. Жайылым жері аз. Оның алдында жаңағы апайымыз айтып жатыр, көптеген кісілер қазып кеткен бұрынғылар, әгер шұңқыр бөрді тағы басқа деген секілді. Енді қазір уақыт басқа.
мөлшерісті. Қазіртанда бізіне жарап жолған ауданымыз. Е? Ол жарап жолған аудан болғанан кейін, бізде қазір жәнеден мұнда жолыған шығып жатыр. Айтай. Енді мен түсінгенім жаңағы жердің құнарлығы төмен, жолы жаңағы өзімен үш жолы мәрмінді. Аз өсетін жер, үлкен жерде жаңағы құм, пещера гравит жер. Иә, енді ол әлгі құнарлы емес, иә. Ол жерде енді шөп біраз өсіп, бірақ мал жүреді. Енді басқа жағынан қарасақ, егер де бұл кісілер жаңағы мына азаматтар әлеуметтік жағынан біздің ауылға көмектесейік деп отырса,